Жүрегімнің түбіне терең бойла. Мен бір жұмбақ адамын оны дойла. Соқтықпалы соқпақсы жерде өстім, мұң мен жалғыз алыстым. Кінә қойма деп жырлаған қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының бүгін туған күні. Қайырлы кеш қымбатты көрермен. Жетісу телеарнасы таңғы эфирінен бастап қазірге дейін Абай Құнанбайұлының өмірі, оның өлеңдері жайлы эфир шығарып келе жатыр. Біздің қазіргі хабарымызда, сұхбатымызда Абай Құнанбайұлының өмірі жайлы болмақ. Олай болса студия қонағымен танысыңыздар. Бүгін бізде қонақта филология ғылымдарының кандидаты, абайтанушы Сайлау Қожағұлұлы ағамыз. Қош келдіңіз. Мына 10 тамызды мемлекет басшысының Абай күні деп белгілеуінің мән-маңызына тоқталып сұхбатымызды бастасақ. Әрине, бұл өзі толғағы жеткен мәселе. Абайдың бүгін нақты туған күні 10 тамыз. Сондықтан биыл ресми түрде осылай Абай күні деп жарияланып отыр. Оның басты себебі Абайдың біздің ұлттың алдындағы ұлы еңбегі. Абай алашты оятты. Алаш азаматтары Абайдың жырларынан рухтанды. Ұятың арын оянсын, бұл сөзімді ойға алсын деді Абай. Сол өзінің сол кезеңдегі әлеуметтік, саяси тұрмысын, жағдайын бәрін Абай өзінің өлеңдерінде, қара сөздерінде нақты көрсетіп берді. Сондықтан біз айнадан өз түрімізді көргеннен кейін бұлай ары қарай өмір сүре беруге бола ма деген ой түседі ғой. Сондықтан өзімізді түзедік. Сын түзелді, тыңдаушым сен де түзел дейді ғой Абай. Сол сияқты біз өзімізді түзей бастадық. Міне сол кезде алаштың алғаш оқыған азаматтары Әлихан Бөкейхановтар, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатовтардың барлығы міне осы кезде олар алғаш Абайдың өлеңдерін шықпай тұрып жинаған. Кәдімгі кітап бастыруға басында өздері ниеттенген. Павлодардағы түрмеге түскен кезде Әлихан Бөкейхановтың қолындағы Абайдың жазбаларын бәрін алған. Сонда Әлихан Бөкейхановтың айтатын бір-ақ сөзі бар. Барлық дүниемді тәркілесеңдер де анау қолжазбаны қайтарыңдаршы деген. Көрдіңіз бе? Сонда Абайдың шығармашылығы, мұрасы қандай бағалы болып тұр. Міне осыны оқыды, осыдан ұрықтанды, оны Абайдың сөзінің тереңіне бойлай алды олар. Сондықтан қазаққа қызмет етті. Сондықтан алғашқы біздің мемлекеттігіміздің бастауында алаш азаматтары тұрса, олардың бастауында, оянуында Абай тұр. Сондықтан Абайды біз ұлт руханиятының көшбасшысы десек те, ол біздің руханиятымыздың темір қазығы, идеологиямыздың темір қазығы десек те, әрине оған сай деңізші. Сай. Бәрекелді. Қымбатты көрермендер, біздің хабарымыз тікелей эфирде өтуде. Экранның төмен жағында көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласып, Абай атамыздың шығармашылығы, өмірді жайлы мағлұматтарға қатысты сұрақтарыңыз болса, Абай танушыға қойып, сауалдарыңызға жауап алуларыңызға болады. Сайлау аға, неліктен 10 тамыз? Кейбір зерттеушілер бұл тамыздың аяқ жағы, яғни 23 тамыз болуы да мүмкін Абайдың туған күні деген. Бұл жайлы, баспасөз бетінде біраз ғылыми ортада әртүрлі талас пікірлер туған, бірақ Мұхтар Әуезовтің өзі жазып кеткен. Кейіннен менің бір ұстазым болған адам Қайым Мұхамедқанов та бұны дәлелдеп жазған. Екінші мәселе, біздің өзі жыл санауымызда, мына календарлық күн санауымызда біраз ерекшеліктер бар. Біз наурызда кейде 9-ында, 13-інде деп жатамыз, бірақ нақты 21 деп көрсетіп отырмыз ғой. Осындай жаңағы календарда ғана Григориан календармен арадағы бір алшақтықтар соған қатысты айтылып жүргендей, ескіше жаңаша деп айтамыз ғой. Бірақ 13 тамыздың бекітілгені жөн ғой. 13 тамыз бекітілді. Енді осы бекітілген, ресми бекітілген күнде датада қалуымыз керек. Енді оны ары дауға сала берудің өшпес дау болады ол. Бүгін қазақстандықтар Егемен Қазақстан еліміздің бас газеті арқылы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлының Абай рухани реформатор мақаласымен танысты. Жалпы осы жерде мемлекет басшысының өзі де Абай тануды мықтап қолға алуымыз керек, жолға қоюымыз керек дегенді айтты. Абай танушы ретінде қазіргі Абай танудың алған бағыт-бағдарына бағамдап өтсеңіз. Жақсы. Әуезов және алаш зиялыларымен кейін Әуезов негізін қалаған Абайтану деген үлкен ғылым.
Осы абайтанудың әрине соқтық бал соқпақты кезеңі де көп болды. 20-шы жылдардың ішінде Абайды байдың баласы деп, Шоқанды ханның тұқымы деп біз әдебиеттен сызып тастағымыз келген мәдениетімізден. Идеологияға жатты. Идеологияға қатысты. Бірақ енді әрине уақыт, заман ол әрқашан өзінің ақиқатын билігін айтады. Сондықтан міне уақыт келді. Абайдың кім екендігін біз ғана емес, әлем танып жатыр. Оны біздің насихаттауымыз арқылы емес. Олардың өзінің Абайдың ұлылығын оқып тану арқылы танылып жатыр. Енді сондықтан абайтануды әуез негізін қалып берді. 30-шы жылдардың ішінде Абайдың ақындық мектебі деген үлкен тұжырым ғылыми бір сала болды. Міне сол кезде де әуез сынады, қудалады. Әрине Абайдың әгі өзінің нәр алған ортасы болды ғой. Ол біздің халық ауыз әдебиеті. Абайдың шешендігі, Абайдың ұлылығының бәрінде біздің ауыз әдебиетіміздің маржандары, гауһарлары тұнып тұр ғой. Енді екінші шығыс әдебиеті. Міне осы жерге келгенде Абайдың жаңағы идеология осыған қатты шүйлікті. Себебі ол кезде панисламизм, пантюркизм деген бір изімдері көп терминдер болды ғой. Сол арқылы ол шығыстан үйренген жоқ. Бізге сол Абай орыс әдебиетінен үйренді, батыс әдебиетінен үйренді деген идеологияға нақты келіп тұрды, шығыс келмей тұр. Көрдіңіз бе, өйткені дін ол кезде қарсылық деген болды. Сонан кейін шығыстың мынау ақындары бәрі мойындаған. Ұлы Гете де мойындаған. Жеті ақын Абайдың өзі айтатын өлеңінде бар ғой. Солардың барлығын Абай оқыды, таныды. Сол классикалық шығыс әдебиеті арқылы Абай ислам философиясына да барды. А осы жерде кеңестік идеологияға бұл өте бір қалай деп айтсам болады, қауіпті болды. Өйткені ислам идеологиясын қазақтың... Құдай жоқ деген қоғам ғой енді. Құдай жоқ деген қоғамда бұны айтуға болмады. Әрине бұның барлығы кейін, мен тәуелсіздік алғаннан кейін де, одан бұрында бұл мәселелер енді ақырын-ақырын арнасына түсіп келе жатты. Бүгінгі күнде де біздің қазіргі зерттеп жатқан бұрынғыдай Абайдың сол сыртқы, сыртын көріп, іс бітпес сырын білмей дейді ғой, тереңіне бойламай жатқан дүниелерімізге бүгін тереңде бойлап жатыр. Өйткені ислам философиясы дегеннің өзі үлкен бір мектеп. Сондықтан біздің бойымыздағы адамгершілік, имандылық қасиеттер, мынау кәміл адам деген, толық адам дегенді президент те айтып жатыр ғой, қайтадан біз оны зерделеуіміз керек. Осында жастарға үйретуіміз керек, санасына сіңіруіміз керек деген. Міне осы мәселелердің барлығы бүгін нақты-нақты зерттеліп жатыр, терең зерттеліп жатыр. Қазіргі күнде абайтануға дағы үлкен ақсақалымыз Мекемтас Мырзахметов осы ислам философиясына қатысты және жаңа толық адамға қатысты өзі бағдарлама жасап, оқулықтар жазып, яғни артынан қаншама шәкірттер дайындады, әрине білесіздер. Мына қазақ ұлттық педагогикалық Абай атындағы университетте абайтану орталығы бар. Міне тағы бір қуанышты жағдай, жаңағы Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университетте академия ашылып жатыр. Бұл деген үлкен жетістік. Бұл қажет еді бізге. Ал енді өзіңіз қызмет етіп жүрген Ілияс Жансүгіров атындағы университетте абайтану қалай қолға алған? Абайтану, мен 91-ші жылы осы оқу орнына келдім. Мен енді Семейден оқып тұрып келдім. Мен ұстаздарым да бүгінгі сол кездегі Қаймұхаммед Қант, әуезовтің тікелей шәкірті болған адам. Қинаят Шаяхметов деген кісі болды. Сосын бүгінде абайтанудың ақын шәкірттерін зерттеушілердің мұрасын зерттетіп, ұстаз болып жүрген Араб Сләмұлы Еспенбетов деген ғылым докторы, кешегі атақты Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің немересі Қуандық Мәшһүр Жүсіп, осы кісілерден сабақ алдым. Оның бәрін айтып жатқаным сол арнадан біраз сусындадым. Сондықтан енді ол 92-ші жылы, ол кезде көп мынандай реформалар болмай жатқан кез ғой енді. Абайтануды айттым, қалай біз қазақ тілі әдебиет мамандарын абайтануды оқытпаймыз. Соны абайтану деген курс енгіздік. Ол енді бұрыннан оқытылып келе жатқан қазгуде басқа жерлерде. Сосын соны оқыта бастадым. Кейіннен мынау реформалар көбейе бастады. Сол кезде біздің бұрынғы нақты бір стандарттарымыз болған білім берудегі жаңағы.
соларда өзгөрүштөр болду да, бул пәндер экинчи катарга чыгып калды. Таңдоо пәни дегенге элективдүү пән деп аталат деген сүйтүп чыгып калды да, акырын-акырын сырыла берди. Онун ордуна биз башка көптөгөн пәндер энгиздик, бирок кейде мен ойлойм, сол пәндерди бир эки дарспен гана окуп болатын пәндер. Biz özümüzde... Bırak jeli türde abaytanı uzurup duru kırık mı? Özümüzde özümüz tanığımız gelse biz abaytanı da okuğumuz gerek et. Özümüzü tanı demiz. Şunda gerek. Sonuçtan abaydı tanısak biz özümüzde özümüz tanıyımız. Biliyemiz ülken bizim varlık minez kulkumuz, mentalitetimiz de abaytanımız koy. Kazirin bolmasımız, tabiqatımız bəri abaydın ölümünde tanıp duru koy. Boyumuzdaki minimizde de okup oturup körümüz. Иә. Сон бойдағы мінімізді түзеуіміз келеді. Иә. Абайдың есімін, Абайдың мұрасын болашаққа жеткізуде алаш қайраткерлерінің еңбегі ересен. Зор. Иә. Сол кісілердің енді арманы шын мәнінде орындалды ма? Әрине, қазіргі бар қазақ Абайды білетін шығар, бірақ Абайдың шығармашылығынан көбі мақұрым. Әлихан Бөкейхан айтқан, Абайы бар қазақтың мәдениеті де özü de ölmeydi. Dip. Bir gana sözdün arjağında kanşama mağına jatır. Yeah. Abayı var bolğandıktan. 1910 yılı Kazak'tın Basak'ın dege makala jazdı Ahmet Baytursunup. Sonda da Abay'dan ölümün tonguş ğılımı türde taldap tüsündürüp berdi bizge. Mirjakıp Dulatıp 14 yılı Abay'dan dünyadan ötkende 10 yıl toluğuna oray Абай деген мақала жазды, сол мақаласында былай деп айтады. Біз Абайдың туған күнінен қанша алыстасақ, оған соғырлым жақындай түсеміз. Бірақ ол күнді біз көрмеспіз. Ұрпақ көрер дейді. Біз Абайға шындығында жақындай түстік. Міне олардың арманы орындалды. Орындалып келеді. Енді алаш қайраткерлерін көрдіңіздер ма? Әр қайсысы Абайдың айтқан сынына толған адамдар. Ел үшін қызмет етті. Жетіп пісіпті. Иә. Анау мектепте оқылатын ғылым таппай мақтанба дейтін өлеңінде бар ғой. Қызмет қылма оязға жанбай жатып сөнуге дейді. Олар оязға қызмет жасамады. Әйтпесе олар оязға қызмет жасаса, орыстың кез келген сол кездегі зиялыларының алдын қатарында тұрар еді. Сондай керемет өмір сүрер еді. Жоқ, олар тар жол тайға кешу басынан өткеріп, айдалып, худаланып, жаңағы қамалып жүрсе де ұлтқа қызмет етті. Сонда Абай айтады, алыста болса іздеп тап, коренойға кіруге дейді. Ұлтқа қызмет істеуге. Олар ұлтына қызмет жасады. Әр қайсысы. Солған бастарын қиды. Алаш қайраткерлері Абай атамыз айтып кеткен толық адам философиясына жетіп толған адамдар секілді. Жалпы осы ілімді тереңірек, кеңірек қозғай түсік. Толық адам деген ілім Абайдың өлеңінде бар. Сонда үш ақ нәрсе адамның қасиеті. Ыстық, қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек. Осы үш қасиет бойымызға да болса, соны орынды жұмсасақ. Қайратты да, ақылды да орнымен жұмсасақ. Онда міне толық адам болады. Олар бар күш жігерін, қайратын ұлт жолына, біздің қазақтың ел болуына жұмсады ғой. Ақыл ойын бәрін соған сарп етті. Қараңыздар, біздің тұңғыш әрбір ғылымның пәнінің басы осы алаш зиялыларының қолында тұр. Байтұрсынов тіл құралды да жазды, әдебиет таныты да жазды. Біздің қазақ тілінің негізін салып кетті. Әдебиет тануымыздың негізін салып кетті. Жүсіпбек Аймауов психология деп жазды. Мағжан Жұмаев педагогиканы жазды. Олар ондай маман емес, ақындар еді ғой. Жазушылар еді. Бірақ мына қазаққа осылар керек болып тұрды ғой. Сондықтан оның әрқайсысы осыны жазды. Бәр ақыл ойын саған енді сарп етті қазақтың. Әлихан ағамыз ұлтты сүйудің үлгісін көрсетті. Ұлтты сүйудің үлгісін көрсетіп кетті. Абай кім? Мағжан өлеңде жазды. Алтын хәкім Абайға деп. Ол хәкім деген Абайдың 38-ші қара сөзінің өзінде тұр ғой. Өзінің сөзінде. Содан алып айтып отыр ғой. Абай сол өзі айтады ғой, хәкімдік. Барлық ғалым хәкім бола алмайды дейді. Бірақ барлық хәкім ғалым. Себебі
жан пайгамбарлар, әулилер, сосын барып хакимдер, содан кейін барып кәмил мусулмандар дейді. Абай осылай кәдімгі бөліп қояды. Енді ақыл мен қайрат жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз біте қаса қазаққа, алдың жалын артыңыз бар айдың қай жаққа дейді. Шындығында қайрат жалын, жалындап тұрмыз, отқа да түсіп кетуге болады. Жалындап барып, қайратты басқаға да жұмсауға болады. Ақылды да солай. А сонда әділет шапқат жүрегісі бәрін жүрекке билетсең, ана 17-ші қара сөзінде өз Абай осыны дәлелдеп жүрекке ғылымға билік айтқызады да, сонда ғылым айтады. Осы үшеуін басын қос, сонда билік жүрекке берсең, міне, сонда толық боласың. Сәлем аға. Қазіргідей енді азаматтық журналистика дейміз ғой, мына блогерлік басқа-басқа дамып тұрған заманда Абайға күйе жағушылар да бар. Өкінішке орай. Әрі сол күйе жағып, оның жазған еңбектерін жоққа шығарып жататындар, мына басқа тілде сөйлейтін өзіміздің іштен шыққан қазақтар болып келеді. Бұның астарынан қандай да бір саяси идеология іздеуге бола ма? Неліктен Абайға қас, неге қарсы шығады? Біз әркімнің оқыған, мына Абай өзі айтады, адамға жаңа тәрбие үш түрлі, қасиет үш түрлі неден жұғады адамнан? Ата-анадан, ұстазынан және ортасынан. Осының қайсын жақсы көрсе, жақын болса, содан көп жұғады дейді. Ол ортасы өскен сондай. Ол ортада ол Абайды қалай оқыды? Ол орыс мектебін бітірсе, кейін бәрін орысша оқитын болса, өзі қазақтың ұлттың тілін, ұлттық ана тілін білмесе, ол Абайды қайтып оқиды. Абайдың қалың елім, қазағым, қайран жұртым дегенде орысша қалай аударасыз дейді? Иә, жоқ, қалай түсінеді оны жан тәнімен. Ана қайран жұртым дегенде қабырғасы қайысып, жүрегі жылап айтып тұр ғой. А оны орысшаға кезінде аударған, енді аударған адамын айтпай-ақ қояйын. Орыс азаматы кейінде Абайдың көптеген өлеңдерін аударды, жақсы аударды. Бірақ сонда алғашқы аудармасында о бедный мой народ казахи деген. Сонда енді орыстың баласы әлгіні оқығанда о менің байғұс қайыршы жұртым деп түсінеді ғой. Қабылдау солай болады. Иә. Сондықтан осындай көптеген ортаның әсері бар. Екінші жағы оның оқуы да сол. Сол бағыттағыларды оқиды. Абайға қарсы шындығында көптеген орыс тілінде жазылған мақалалар бар. Абайды апиншыда қып жіберген, Абайды кришнай деп те жіберген. Енді осының барлығы Абайдың мұрасына терең бойламаудан. Жүрегіңнің түбіне терең бойла дейді ғой. Әркім өз жүрегінің түбіне терең бойлау керек. Ана алдындағы адамды ол орысша оқығаннан кейін оның алдында Толстой тұр, мысалы Пушкин тұр, ол солай қарайды. Сонда ана тілді, ана тілдің нәрін түсінбегеннен кейін. Осының екінші бір қыры, әсіре ұлтшылдар Абайды тым орысшыл деп жатады. Сөйтіп те жазғырады. Жоқ, ол айтылғаны кезінде де кеңес дәуірінде айтылған дүниелер ол. Абайдың 25-ші қара сөзіндегі орыстың өнерін, білімін, ғылымын үйрен, мәдениетін үйрен деген. Бұл екі кез келген ұлтта бір екі жағы бар ғой, кез келген нәрсенің. Ол Абай патшалық Ресейді сынады. Оның жаңа чиновниктерін сынады. Басқару жүйесіне қарсы болды. Олардың олжаласы деп. Ал Абай прогреске жақ болды ғой. Әрине. Енді орыстың прогрессивті Ресейдің зиялыларын ол аударды, өзі алғаш көлемінде жазды. Ойында жоқ олардың Салтыков пен Толстой. Я тілмаші, я адвокат болсам деген бәрін ойлап. Толстойды, Салтыковты айтып тұрса, кейін өзі Пушкиннің Евгений Онегинін аударып жатса, мысалы, Лермонтовтың өлеңдерін кереметтей қылып аударып жатса, ол Абайдың. Біз бір жақты дүниеге қараймыз кейде. Мынау халық бар, сонан кейін билеуші топ бар. Әрине билеушілер ол қазақты саясат құртып, бұл жер бетінен жойып жіберу олардың мақсаты болған. Солайды думада сөйлеген де, жазған да. Оларды біздегі ана үндістерді қалай құртқаны сияқты американдықтардың. Солай оларды құрту керек деген. Кәдімгі депутат пиғылдаңызшы. Иә, думада сөйлеген сөйлеп. Көрдіңіз қандай?
Қазір айтылып жатыр. Әр қилы мәселелер. Қазаққа қатысты. Ал енді біз өзіміздің кезіміздегі ақындарды, жазушыларды неге оқымаймыз? Ал олардың ақын жазушылардың көбінің шығармаларындағы басты идея адам ізгілік гуманизм ғой енді. Оларды неге бас тартамыз? Жаңағындай сын айтатын өз қара көздеріміздің ішінде Абай шығармашылығының ішінде тәуелсіздік туралы мүлдем жоқ деген сияқты бір қисынға келмейтін әңгіме айтып жатады. Дей тұрғанмен Абай хакімнің өмір жолына, өмір баянына терең үңілген адам оның орысшыл емес екендігін, тіпті орыстан бір жолата күдер үзгендігін де біле алады. Бұл мына патшалық Ресейдің мына елді басқару жүйесіне қарай кіргізген реформасы ғой. Абай қалада рулық әулеттік басқаруды қалады. Ал патша үкіметі бұл рулық әулеттікті қалдыратын болса, ол кезде қазақтың бірігіп кететінін, бір жеңнен қол бір жағадан бас шығарып кететінін түсінді. Негізі саяси астарында жаман пиғылдың болғанын қазір ешкімде жоққа шығара алмас. Патшалық Ресей біздің тарихымызда, біздің биліктік жүйемізді біртіндеп жойды, хандықты жойды. Сонан кейін аға сұлтандықты жойды. Оның кейінге ұсақ болыстық саршындық қалды. Бірақ орыстар одан көп ойлайып, патшалық Ресей одан көп бір күдіктені қойған жоқ. Ал керісінше, бөліп алда билей бер деген идея нөшерге алып келді. Абай жолын оқысаңыз, бір ғана Абайдың елі, руы болыстыққа билікке таласып жүр. Сөйтіп 40 пышақ болып. Бірде оны жарылқап, бірде мұны қалайды қудынаттау Семейдің бұл қаласы дейді. Барып келсе, жаңа Семейге арыз алып дейді, ана Ертісті алып, Еділді алып, мақ бүйтіп келеді дейді. Ал ол не деген сөз? Ол сол билікке таласу, мына ұсақ рулардың арасындағы алауыздық туғызды. Сонан кейін парақорлық осыдан шықты. Өйткені билік үшін пара береді, немесе би болыс болған адамның үстінен арыз жазады, пара береді. Сөйтіп Шоқанның да Достоевскийдің де жазбаларында бар. Мынау Сібірді билеуге келген, осы қазақ даласын билеуге келген жаңағы үлкен анау генерал губернаторларды айтады. Солардың барлығы білімсіз, тек қана баюды ғана ойлап келген. Олардың халыққа ешқандай қамқорлығы немесе жанашырлығы болмайды дейді. Сол идея, сол саясат келді, болыс болды. Ал Абайдың өлеңінде тұр ғой, болыс болды мінекей бармалымды шығындап. Неге шығындап жатыр? Түйеді ғом атты жал, қалмады елге тығындап. Ана жаққа бір тасиды, екінші әрбір өзінің ауылдасы болсын, елдесі болсын, оған да бір тай береді, ана маған дауыс бер, шар салмаған деп. Қорлықтың бастауы қайда деңіз? Енді қорлықтың басты сол. Сонан кейін өстіп алған жаңағы билік, болыстық. Қанша тұрады ол? Ертең біреуі бір өз елінде болсын, біреуіне қатты сөз айтса, ол теріс айналып шыға келеді. Келесі сайлауда ана жаққа дауыс берем деген сияқты. Бұл енді бір Абайда өзі айтады, бұл қорлық дейді бұл. Бұл билік, билік емес қорлық. Осы басқару жүйесі сол заманнан бері мұқым қазақтың мінезін өзгертіп жіберген сияқты. Мінезін өзгертіп жіберді. Бұны жазды да. Қазақтың мінезі өзгерді, болмысы өзгерді, ағайындардың араздығы көп болды, күшейді. Себебі осындай ұсақ түйекке ғана. Сол Абай жолынан білетінімізде тіпті Абайдың өзін қалай соққыға жығып кетті дәл. Иә, ол енді. Осы әңгімелердің аясында, деймін де. Абайда ол мынау ол да сол сайлау ғой, болыстық сайлауға талас кезінде жаңағы күнту болысқа бәрі не беріп кеткен ғой. Бірігістің өзінде бірнеше қылмыспен тексерді Абайды. Тексерді. Иә, артынан бірақ дәнеңе таппады, шындап келгенде. Ол мынандай мәселе. Олдан дәнеңе табушы еді. Абай сенатқа хат жазды. Абайдың сенатқа хат деген бар. Кәдімгі жазы. Сонда оны неге тексермейді? Себебі Абай елдің ортасындағы ықпалды адам. Оқыған адам. Анау генерал губернатор келгенде Абайға мынау
өзінің ортасынан асқан адам екен деп баға беріп, оны төбе би сайлап кеткен. Сондықтан бұл патшалық жаңағы өкметке, сол кезде жандармерия дейміз ғой енді, оларға бұл қажет болмады. Абайға жығып бергісі келмеді оларды. Бәрін абайға жығып берсе, оның барлығы абайға қарап кетеді. Ана абайдың айтқанына, жазғанына, оның өсиетіне солай бағынып кетеді. Сондықтан абайды жығып беріп отыр. Ол әйтпесе абай сенатқа кәдімгідей хат жазып өз барлығын көрсетіп берген. Әрине, хакім абай туралы қанша айтса да болады, ол аядай бір жарты сағаттың аясында сыйғызу мүмкін емес. Дей тұрғанмен, біз бүгінгі күннің мәселесіне оралсақ, абайтану енді қай бағыттарда жүруі керек? Қай бағыттарымыз ақсап тұр? Енді абайтануда ақсап тұр деп емес, абайтануды біз тереңдетіп зерттеуіміз керек деп жатырмыз ғой. Жаңағы әсіресе абайдың осы мынау ізгілік туралы, имандылық туралы айтқан ойларын. Анау 138-ші қара сөзінің өзі кезінде кітаби тасдиқ деп ол жеке бір шығарма. Тек өз бұны жеке жариялайтын болса, ол кәдімгі ішінде діни ойлары өте көп, ол шықпай қалар еді, басылмай қалар еді. Сондықтан оны да қара сөздің арасына кіргізген. Міне сөйтіп бізге жетіп отыр. Енді осында айтылатын адамның жалпы өзі әдебиеттің болсын, өнердің болсын басты нысанасы адам ғой. Абай айтады ғой, атымды адам қойған соң қайтып адам болайын дейді. Адам деген даңқым бар дейді. Сол адамның рухын көтеруді абай қандай деңгейде, қандай тереңдікте айтып берді бізге. Осында зерттеуіміз, соны жаңа айтылған ислам философиясын ары қарай тереңдей зерттей беруіміз керек. Толық адам тұжырымдамасын. Бұл өзі арғы түбі енді Сократтан, Аристотельдерден бері келе жатқан. Адамның кәмелетке жетуі деп айтамыз ғой біз. Кемеліне келуі. Ол әл-фарабида да тұр. Міне соны абай ары қарай дамытқан. Сонымен қатар абайдың еуропалық философияны, Луисті, жаңағы Спенсерді, Дрэперді оқыған, оларды зерттегені осы мәселеде қалып жатыр. Сонымен қатар абайдың әлем әдебиетінен алғаны біз бергі орыс әдебиетінен ғана емес, оның жалпы еуропалық, батыс еуропалық әдебиеттен алғаны, ол өзінің шәкірттеріне мысалы қаншама жаңағы Медрат Қасымды жазды, Мағауия, Ақылбай Дағыстанды жазды. Міне солардың барлығы абайдың айтқанынан, абайдың оларға жол көрсетуінен. Егер абай оларды оқымаса, кім оларға айтады? Сәлем аға, сол заманның өзіне көңілі толмай кеткен хакім абай бүгінгі замандағы қазақты көрсе не дер еді? Бірақ осы сөзбен ойыңызды білдіріңізші, сонымен хабарымызды аяқтайық. Бүгінгі қазақты көрсе де абай бір күрсінетіні анық. Себебі біз абайдың сол айтқан ойларынан қаншама оқып жатсақ та, зерттеп жатсақ та, өзіміз содан бір бойымызға, рухымызға ала алмай жатырмыз ғой, сіңіре алмай жатырмыз ғой. Бір ғана қанағат рахым ойлап қой дейді ғой. Кім қанағат ойлап жатыр? Әттеген ай осы деңізші. Әттеген ай осы. Кім рахым ойлап жатыр бір-біріне? Рахмет Сәлеу Қожағұлы. Бүгін эфирімізге келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге алғыс білдіреміз. Амандықта жүдесек, қымбатты көрермендер. Эфирде тек жақсылықта жолығайық. Жақсы, сау болыңыздар.